Kadirli dostlar, biz bugün yenekşe bir jandayda bas koskonga oturuz. Jas prosenyonder koğumu respublikalık koğumdık birleştiginin kelisiminin solardın jarlık şeyberinin ayasında bugünkü talkulaudu uyumdastırgan bolsunuz. Bu talkulaudun atau halk sotu mäjlisi. Halk sotu mäjlisi degenimiz ötkende halk parlamenti, halk kurultayı degендер болду. Сол сыякты талкулоодун маселени өткөрүүдүн бир шаранын бир формасы, түрү, тасири. Энди халк соту мажилиси тууралуу аныктамалык бар, соган назар аударыңыздар. Халк соту мажилиси акимчилик азаматтык кылмыштык иштерге азаматтардын заңгерлери менен коргоочулар менен укук саласы мамандары менен коргоо өкүлдөрү менен жана башкалар менен бирлешип талдоо жасайтын укуктук агартуучулук түшүнүү жумуштарын ашык жана жария түрдө жүргүзүүнүн көпчүлүк чарасы. Онда курулуу органдарга, парламентке, өкмөткө, президентке сунуш талаптар билдирүү, адилеттикке кол жеткизүү маселелери талкууланды. Бул заңдардын сактоолугун органдардын жардамын бирлесип кадагалоого, сол аркылуу коргоо менен бийликтин арасында түшүнүштүк болууна жардамдашты. Азаматтардын жеке көз карастарын, пикирлерин айтууга мүмкүндүк жасалатын мажилистин басты максаты адамдардын негизсиз, заңсыз жазаланбоуна, әр кімнің конституциялық құқығын қорғауына жәрдемдесу. Мәжілісте модератор, ақындастар алқасының құрамына кірген қатысушылар, іске қатысты тараптар, құқықтық органдардың өкілдері, қорғаушылар, айыпталушылар, талапкерлер, жәбірленушілер, тағы басқалар күн тәртібіндегі мәселені жұртшылық алдында талқылайды. Халық соты мәжілісі ол шартты атау. Қоғамдық ұйымның немесе бірлестіктің аты емес. Митингілерге, жиналыстарға, пикеттерге қатысы жоқ, дербес шара. Халық соту мәжілісінің қарары көпшілік дауысымен қабылданады. Біз бұны жайдан жай анықтама беріп отырған жоқпыз. Құзырлы орындар бірден келіп заңшыққа келмеген қоғамдық бірлестіктің жұмысына қатыстыңыздар деген кінә тақпас үшін осындай анықтаманы ұсынамыз. Сені сіздер қапірлеріңізге сенеміз. Құрметті қалайық, бұл жерде енді мен Алматы қалалық адвокаттар алқасының адвокатымын, фамилиям Байжанов, Шамқор Шеренұлы. Енді осы адвокаттық салада сол 30 жылдың үстінде қызмет етіп келе жатырмын, яғни заңды бір адамдай білемін. Сонымен қатар осы неге қылмыстық істерге тікелей осы 30 жыл бойына қылмыстық істермен айналысып келе жатырмын, адамдардың құқықтарын қорғау жөнінде. Сондықтан енді мен заңгер есебінде өзімнің қорғауымдағы Ашелебай Ермұхамед Мәметұлы, Дәлібаев Нұрлан Смағұлұлы, сосын Карменов деген азаматтар, Жанайдар деген, сосын енді Тілеужанова Айгерім, сосын Нұрпейісов Халас, осы әуежайдың ісі бойынша сол 207 Халас пен Айгерім 272-нің бірінші бабымен, яғни жаппай тәртіпсіздікті ұйымдастырды деп. Ал қалғандары 278-нің екінші бөлігінің, яғни сол жаппай тәртіпсіздікке қатысты деген. Сонымен қатар жаңағы күннен басқасы әйгерімнен басқасы 269-шы баптың үшінші бөлігімен, яғни әуежайды шабуыл жасап басып алды деген ең өте ауыр бап, террористік бап болып саналады. 8 жылдан басталады. Сол 8 жылдан басталатын баппен осы азаматтар 8 жылға сотталды. Ал ана Тілеужанова Айгерім болса сол 272-нің бірінші бабымен, яғни ұйымдастырды деген жаппай тәртіпсіздікті 4 жылға бас бостандығынан айырды. Енді осы үкімнің мен заңсыз екендігін ашық мәлімдей аламын. Оны мен біз апелляциялық шағым келтірдік. Апелляциялық шағымның кезінде де осы мәселені көтердік. Сол апелляциялық шағымды қарау кезінде офлайн қатысамыз деп талап қойдық. Тіпті соған әрекет жасадық офлайн қатысамыз. Соған біздерді тәртіпсіздікті бұзды деп мені, сосын жаңағы сол іске қатысқан барлық адвокаттарды біздерге лицензиямыздан айыру жөнінде қаулы алып тастады.
borsup kalalım şu bu kavların içinde. Eğer de jokalık sök özgörtmese bizler de mesela advokatlık kizmette bizler de ayırattı. Yani biz de osu Kantar Kadırgınan'ın janağı ödeyesi olup kalıbımız mümkün. Korunluk kurası Katar'dan. Yani özler öyle koyduk. Önümü bakıp bu sütten aynansıp zor. Yani jasın 60 günlüğünde advokatlık lisinden ayırıp kalıp. Başka jımışı şapırmayız o yani. Aksaray kitabımız gözümüzde olduğumuzda, tek jımsımız olsun. Ot olsunday kıyım, jardayla bizler de advokatlar tap olu atırmız, osu azamlıktar da kolu atırmış. Yende, özümende osu azamlıktardın sansız sottalğan jönde aytatın dip olsam, bu birinşiden, Әуежайға жаңағы ОДКБ-ның әскері келіп қонады екен, содан жаңағы осы қаңтар кезінде көшеге шыққан, бейбіт митингіге шыққан азаматтарға қарсы оқ атады екен деген, сонда әңгіме туған 5-ші қаңтар күні. Оның дәлелі осы азаматтарды сұрау барысында, мысалы Шелебаев, Дәлібаев деген азаматтар, Елмұхамед пен Жанұрлан, олар қарапайым азаматтар. Просто мына неде еңбек шығаза ауданында тұрады, біреуі жаңағы Әли ауданында тұратын азаматтар. Олар өз ауылдарында митингке шыққан, сосын акиматтың алдына шыққанда, сіз енді сол жерде жаңағы бір қызыл куртқылы азаматтар келіп айтқан, қазір дейтін аэропортқа орыстардың әскері келейін деп жатыр, қаруланған, соны тоқтатайық деп. Сосын енді кеш келген азамат жаңағы қазақ болса енді жаңағы орыс әскері келіп, жазалаушы әскер келіп жатыр, қарайын деп жатыр десе, кез келген азамат шығады ғой барып тоқтатуға. Мысалға Ермұхамед айтып отыр. Мен енді ол кісі ақын жанды кісі айтып отыр. Мен дейді ол орыс әскерінің алдына шығып, мен қолымнан қару алып атсайын деп барған жоқпын дейді. Мен әскердің алдына шығып тоқтатып, айналайындар, атпаңыздар, мына жақта қарапайым халық бар, анау сондай сөз айтайын деп бардым дейді. Нұрлан да сол солай. Енді мына кімге келетін болсақ, Кемжанова Айгерімен қаласына келетін болсақ, олар марқұм Арон Атабектің садақасынан шыққаннан кейін оларды 15 сутке қамап тастаған ғой әкімшілік жаңағы. Олар Бабачевскийде жатырған. Сол бесі күні сағат 6-да оларға келгенде ешкім оларды шығар деп мына неде айыптау үкімінде ол жалған жазылған. Ешкім оларды шығарын деп сол Лобачевскийдің алдына барып қарулы шабуыл жасаған жоқ Лобачевскийге. Ол жерде біреу жоғарыдан жаңағы ұялы телефон, біреу жоғарыдан сол мекеменің бастығына телефон соққан, кім екенін енді өздеріңіз іштеріңіз сезіп отқанша, сосын олар айтқанда осы екеуін ғана шығарып жіберген. Оның ішінде басқа да адамдар жатыр ғой, сол күні көп адамдар да тұтқындаған, сол осы екеуін ғана шығарып жіберген. Әйгерім де қаласта не үшін шығарғанын даже білмеген, екеуін айтқан, давай киімдеріңді алыңдаршы кетіңдер деген. Екеуі сыртқа шыққан, сыртқа шығады да сосын жаңағы үйлеріне кетейін деп жатыр. Сол уақытта үйлеріне кетейін деп жатқанда оларға жаңағы сол жерде жиналған адамдардың біреуіне телефон салады, сондай жаңағы аэропортта не қылайын деп жатыр екен, орыстың әскері келейін деп жатыр екен деп. Сосын бұл енді әйгерім журналист қой, ол осы оқиғаның барын білу керек, жазушы ғой, жазады ғой. Сондай мақсатта қалас болса енді ол да жаңағы белсенді азамат, оннан жаңағы активист дейді ғой, даже белсенді азамат, ол да осы оқиғаны білейін деп ол да солай қарай барайық деп шығады. Сонымен олар неге әуежайға келеді сағат 7-ден, енді 6:30-7-ге жақын, пока жолдың бәрі жарық, сол машинасымен келеді. Келгеннен кейін келгенде олар әуежайдың алдында ешкім болмайды. Ешкім оларға кірмеңіздер, әскерлер болады, полициялар тұрып кірмеңіздер деген ешкім болмайды, әуежай ашып тұрады. Енді осы жеріне келетін болсақ, қылмыстық іс бойынша дәлелденген төрті күні сол жерде әскерилер тұрады, күзет әуежайды. Кәдімгі техникасымен барлық әскерилер тұрады. Сол күні әскерилерді сол 4-ті күні кешке қарай 5 күнге қараған түнде әскерилерге жоғарыдан тапсырма келеді, кетіп қалдың деген. Ешкім оларды қумайды, ешқандай ол жерде шабуыл да болмайды, ол жерде жиналады да кетіп қалады. Содан кейін
сол полицейде жаңа линия деп кетим бар. Олар ана әуежайды қорғайтын полиция қызметкерлері. Оларда оларға да ешқандай ешкім шабуыл жасамай, оларға да жоғарыдан тапсырма береді. Олар да киімдерін бәрін шешеді де, қару-жарақтарын бәрін тығады, азаматтық киімге кетіп қалады. Сосын жаңағы менің ішінде, әуежайдың ішінде ішкі қауіпсіздік қызметі дейтін бар. Ол жерде сол 50-60 ствол бар, жаңағы мылтықтары бар, дайындалған арнайы сол ішкі қауіпсіздікті күзететін азаматтар. Енді қазір аэропортқа барып шығамыз деп әрі қарай тәртіпсіздік жасап көріңізші, келетте олар сіздерді жаңағы полиция апарады. Сондай ішкі қауіпсіздік қызметі де түгелдей жаңағы қару-жарақтардың бәрін складқа тығады да, бәрін эвакуацияланды дейді. Қару-жарақтарды тапсырады да түгел кетіп қалады. Яғни осы жағдайдың барлығын көрсетіп, дәлелденген жағдай. Өйткен себебі сол линия дедің бастығы сотталды 10 жылға, әскерилердің бастығы жаңағы біздердің министр сотталды. Осы сондай заңсыз тапсырма берілді. Сонымен қатар жаңағы КМБ-ның басшылары сотталғанын өздеріңіз білесіздер. Сол жерде жаңағы Искаковтың сол 7-ші отделдің бастығы, яғни бүкіл КМБ, сот, прокуратура бәрін көбейтіп ететін отделдің бастығы Искаков деген. Сол өткенде өздеріңіз білесіздер, мына кім біледі, жабайы Арман Жұмабердиевтің қылмысы кезінде ол кісі бүкіл Қазақстан халқына естіртіп айтты. Бұл жерде бізге әуежай бойынша барлық бойынша тапсырманы біз Самат Әбіштен алдық деп. Яғни сол кездегі КМБ-ның бірінші басшысының бірінші орынбасары Самат Әбіштен алдық деп айтты. Ол азаматтың Искаковты өте білімді, сауатты, сонымен қатар жауапты қызметтер атқарған азамат ол кез келген өтірік бірдемені айта салмайды ғой. Значит, ондай жағдай болған. Содан кейін өздеріңіз білесіздер. Осы қылмыстық істі Арман Жұмабердиевтің қылмыстық ісін жаңағыдай не қылып тастады, жауып не қылып тастады, жағып өлтіретін қылып тастады. Енді осы әңгімелердің барлығы жайдан жай шығып жатқан жоқ қой. Яғни сол күні әуежайды жаңағыдай ешқандай қорғаусыз қалдырылды, жоғарыдан тапсырмалар келді. Оған өздеріңіз білесіздер, енді олардың да соты жағып өлтіріп, іштерінде не болғанын білмейміз, бірақ та тағылған айыптар жаңағы сатқындық жасап деген сөз соған келеді. Енді Деужанова мен кім Харас келгенде сол әуежай ешқандай жаңағындай күзетсіз келді. Олар келді, ішке кірді. Сол уақытта жаңағы менің қорғауымдағы Шерибаев пен Дәлібаевтың да азаматтары келді. Сосын жағы бұл 5 адам емес мына сотталған, ол жерде 30 шақты адам, 20-30 адам сол әуежайға, тек әуежайды орыстардың әскері, олар ОДКВ дегенді білмейді жаңағы Шерибаев Дәлібаевты. Ондай сөзді түсінбейді олар. Олар тек қана жаңағы орыстың әскері келатыр деп соның алдынан шығуға барды. Солар келіп, бұл 20-30 адам жүреді аэропортта, бар кімге сөйлесеміз дейді. Ана Шерибаев пен Дәлібаев өмірде аэропортта болмаған адам. Олар ойлайды, ана вокзал сияқты пойыздың қасына жүре береді деп, самолеттердің ар жағында. Ол ар жағында жаңағы жарық зона екендігі, ол жаққа ешкім көруге болмайтындығы, олар оны білмейді. Олар мына пойызбен жүріп қалған, ар жағына пойызға мінген сияқты самолеттің қасына да баруға болады деп ойлайды. Сөйтіп олар жүреді соның ішінде, таба алмай, кімге баратынын білмей. Сөйтіп жатқанда кіммен келеді? Қаласпен әйгерім деп келеді. Әйгерімді келгеннен кейін енді қалас анандай азаматтар жүр ғой, енді солармен бірігіп тоже іздейді жаңағы әуежайдың басшыларын іздейді. Сөйтеді де олар келонға шығып кетеді ары қарай, әуежайдың несінен шығады. Сол жақтан олар енді сол жерде естиді ғой, қазір авиа навигация дейтін мекеме бар, сол мекеме самолеттерді қондырмайтын. Ал ол мекеме аэропорттың ішкі жағында білетін 1-2 километр жерде орналасқан. Сосын олар сол жерден автобустарға отырып солайларға барады. Барады да сол жерде навигацияның ішіне кіріп сол жерде, ол жерде жаңағы қайталап айтайын, 20 шақты адам болады, 15-20 адамдай кіреді сол жерге. Кіреді, сосын кіргеннен кейін айтады жаңағыдай, болмайды мына жерге орыстың әскерін кіргізбеңіз. Аналар айтады, орыстың әскері кірмейді бұл жаққа, өйткені қазір біздер аэропорттың несін жарығын сөндіріп тастады. Сіздер келместен бұрын сөндіріп тастады. Сосын алана жоғарыдағы мені мына бүкіл тоқтайық тұсауға дейді, жоғарыда ұшатын самолеттер олар бір бірімен қақтығысып қалуы мүмкін, қазақстанның үстімен шығады, сондықтан оны айыруға болмайды.
Bunlar da onda onu ayırman dedi. O sebeple ayırman dedi. Onlar sol yerden kaytadan avtobusa oturup da mekemenin öz başlar bir avtobusa oturup da onlar ketip kalır. Yani bas ayarını bileti bu 10-15 minut bana işin içinde boladı. Hiç kim kalmaydı, hiç kim de sokmaydı. Sol 15 bileti 10-15 adam kırdı, 10-15 adam şaptı. Aeroportta kırdı. Onlar kaytıp gelgende oje. Yeni bula kirgende jaña arandatuvchilar уже адамдар жирбеген арандатуучулар булар келип аэропорттун ичин талкандап атыр. Жанагы бутиктерди кыйратып атыр. Аэропорттун ичин панап атыр. Булар сонун үстүнө үстүнө түшкөндөн кийин мына булар айтат: "Эй, мына кыйраттан халас асыгысы жүрүп жүрөт, кыйраттан мынаны токтотуп мынаны бийтим деп сосын менин жаа Шилибаев, Дәлбаевтер да токтотуп деп өртөнүп аткан машиналардын касындагы машиналарды итерип өздерінше жаңағы әрекет жасайды тоқтатуға. Бірақ ана арнайы дайындалып келген арандатушылар, олар оны қарасы ма тонауға келгенде. Олар алады да бұлардың өздеріне тоқанды оқу жасаған соң бұлар кетіп қалады ол жерде. Өздері кетіп қалады. Ал әйгерімге келетін болсақ, әйгерім бар болғаны әуежайға кірді ғой, әуежайға кіреді. Бірақ ол әрі қарай бармайды жаңағы самолеттердің жаңағы казнавигация. Отыр аэропортта отырады да сол жерде тек қана 15 минут отырады. 15 минут отырады да 15 минуттан кейін кетіп қалады үйіне. Үйіне кетіп қалады, шығып кетіп қалады. Яғни ол тіпті ары қарай да кірмейді. Енді өздеріңіз ойлап көріңіздер. Сол кірді, мысалға ол кірді де аэропорттың ішіне 15 минут отырды да қайтадан кетіп қалды әйгерім. Сол әйгерімге ана бүкіл әуежайды тонау, бүкіл жаппай тәртіпсіздік бар ғой, тонау, қирату, жаңағы бірнеше миллион теңгеге тонап кетеді товарлар. Осылардың барлығына соны ұйымдастырушы деп береді әкімді. Деужанова ұйымдастырушы. Яғни Деужанова сол 15 минуттың ішінде, 15 минуттың ішінде ана бүкіл арандатушыларды шақыртып, бүкіл жаңағы менің әскерилердің бәріне кетім деп, жаңағы әскерилерге кетім деп, полиция қызметкерлеріне қаруын тапсырдым деп, бәріне солай тапсырманы әйгерім берген болып шығады. Енді қалас, екінші қаласқа да сондай тапсырды, сол қалас ұйымдастырған болып шығады. Ал ол екеуі жаңағы қайталап айтайын, марқұм аромотабеттің садақасынан кейін ұсталып 15 тәулікке жатқаны, бесі күні тек қана сағат 6-да шыққаны, ол бесі күні 6-да уже біз өздеріңіз білесіздер, 4-ті күні басталған нәрсе ғой митингі, 3-ші күні даже басталды. 3-ші күні басталғанда 4-ті күні олар ұйымдастырады деп мүмкіншілігі жоқ, олар жатыр сол түрменің ішінде. Енді осындай жағдайды мен былай жайдан жай айтып отырған жоқпын. Бұл жерде енді мен енді барлық іс материалдарды сізге оқып отыруға қазір әрине менде не жоқ жаңағы сіздердің уақыттарыңызды қалмай, бірақ та жаңа бір нәрсені сіздердің естеріңізге салғым келеді. Мысалға жаңағы тергеу кезінде сұралған куәлік, мысалға жаңағы Байтуров Дәурен, Асанәлі Ақжол, Тоқтарбай Самат, Байтуров Нұрдәулет, Сұлтанов Ерсұлтан, тағы басқалар, көп адамдар енді. Олар айтады, олар да солармен бірге жүргендерін айтады. Біз де бардық дейді. Шилибаев, Дәлбаев, Қалас бәрін бірге кірді дейді. Олар да соның ішінде болған. А бұл осы азаматтардың барлығын 272-нің тек екісіне ғана айып тағады да, олардың ісін Түркісіб ауданына жібереді де, ол жақта олардың істері, енді өздеріңіз білесіздер, 272 екі амнистияға түсіп, олардың бәрі кетті шығады. Енді бұл азаматтарды не үшін 269-ды тақпады деген сұрақ туады. Не үшін менің қорғауымдағы Шилибаев, Дәлбаевқа тағады да, өйткені бәрінің несі бірдей әрекеттері. Оның себебі мына азаматтарға, мына азаматтар енді бәрі бірдей адамның емес қой. Ермұхамбет пен Нұрлан сияқты бәрі бірдей өзіне ішкі несі мықты адамдар емес қой. Бұларға айтады кімге қарсы сендерді ұйымдастырған кім деп айтты жаңағы. Деужан әйгерім деп айтты, Қалас деп айтты. Енді бұлар айтып қалады солай. Бірақ бұлар сотта келгенде, сотта олар айтты жоқ, өз сөздерінен түгелдей бас тартты. Әйгерім деді, танымаймыз деді, көрген жоқпыз деді, ол бізге ештеңе айтқан жоқ деді, Қаласта бізге ештеңе айтқан жоқ деді, өздеріміз бардық деп айтты. Бірақ алты сотқа дейінгі тергеуде бұларды сол үшін босатады да, ал Әйгерім мен Қаласқа қарсы жауап беруден бас тартқаны үшін Ермұхамбет пен Нұрланды жаңа 269-ге 8 жылға сотқа берді.
Мен оны не үшін айтып отырмын? Енді қылмыс жасалды. Егер қылмыс болатын болса, бәрі бірдей жасалды ғой енді. Бірдей жасалғаннан кейін оның жаңағы өздеріне көнген адамдарды босатып, көнбегендерді сотқа жібереді. Енді екінші бір мәселе, жаңа мен жаңа айтқан сөзімнің дәлелі ретінде айтайын. Енді жаңа авианавигация республикалық мекеменің әуе қозғалысын басқару орталығының ұшу директоры Рузиев Абдукаим Иминжанович дейтін азамат бар. Бұл азамат жаңағы сотқа дейінгі тергеуге сот тергеуінде де мен сіздерге қазір қысқаша оқып берейін, сот сіздерге түсініп тұру үшін. 5 қаңтар күні сағат 19:30 шамасында диспетчер брифингінде Жансейітов Шукинадан әуежайдың жағына көп топтасқан адамдар келе жатырған туралы ақпарат түсті. Сол жерде қазавиация бас инженері Шәкенов Мұхтар Наурызбай ұлы болған еді. Ол брифингте отырған адамдарды эвакуациялау туралы шешім қабылдады дейді. Сосын барлығы 17 адам жаңағы қазавианавигацияның зданиесінің ішіне кіреді. Сол жаққа кірген уақытта олар айтты, сол кезде дейді әуезова қызмет көрсетіп орталығына келгенімізде көшеде 5 адамды кездестірген болатын. Олар енді 5 дейді, негізінде олар 5 емес, жаңа айтып тұрған 10 адам. Олардың показаниесі тоже подгонять еткен. Негізінде сол 5 емес, жаңағы айтып отырғандай 15-20 адам келеді. Білейік, олар техникалық класқа кіруімізді талап етті. Мен 3 қабатқа АДЦ бастығы курьер Андрейге көтерілген едім дейді. Мысалы, өздеріңіз ойлап қараңыздар. Жаңа 17 адам егерде ішке кірді де барлығын тұтқындап тастаса, шабуыл жасап кіріп тұтқындап тастаса, ол жаңағы кім Рузиев жаңағы сол ненің 5 қабатына көтеріле алмайды ғой. А ол көтеріледі, ол көтеріліп барады да жаңағы курьерлік Андреймен сөйлеседі. Содан кейін барады да ол айтады жаңағы курьерлік Андрей айтады, олардың айтқандарын тыңдан қарсыласпай ақ қою дейді. Сосын ол қайтадан төмен түседі. Дәл сол сияқты Рузиев сияқты басқа да жауап берген азаматтар, олар да солай кірдік. Біреулер айтқанын тыңдап жаңағы учебный класқа кіреді, а көбі кейбіреулері тыңдамай жоғарырай көтеріліп кетеді. Яғни ол жерде ешкім былай қамақ тұтқындаған ешкім жоқ. Сосын енді мына жерде айтады жаңағы Өзиев айтады, осыдан кейін мен бірінші қабатқа түсіп жаулап, енді оның сөзі ғой, жаулап алған адам дейді, ана тергеушінің сөзі ғой, жаулап алған адамдармен келіссөз жүргіздім. Топтың үлкенінен кармен қандай да бір талаптар бар деп сұрағанда ешқандай талаптар жоқ. Ресей әскері мінген самолетті қонғызбау үшін орталықты қуаттандыру керек деп айтты. Оның да барлық рейстерін тоқтаған алдын ала білгенмен, онсыз да барлық рейстердің тоқтаған алдын ала білгенмен олардың осы талабын орындайтынымызды айтқан едім дейді. Яғни бұлар келместен бұрында аэропорт жабылды ғой уже. Жаңағы өздеріңіз білесіздер, интернет тартқан шетелде Алматыда интернет болмаған соң еш аэропорт жұмыс жасай алмай қалды. Осы кезде жаңағы мен өзімнің сөзіммен онсыз да дейді рейстердің тоқтағанын алдын ала білген мен олардың осы талабын орындайтынымызды айтқан едім. Ал орталықта қуатсыздандыру туралы талабын орындаса әуе кеңістігінде ұшақтар бар, олардың Қазақстан республикасы аумағынан ұшып өтулерді қамтамасыз етуіміз қажет. Қуатты тоқтатса онда әуеде самолетте үлкен қақтығысқа ұшырайды, адамдардың өліміне алып келетінін айттым. Топтың басшысы Кармен менімен келісіп райынан қайтып өздерінің әуежайға жетіп алу үшін 2 автобусты жүргізушімен сұрады. Мен Шәкеновпен келсе 2 автобус бердім. Міне түсіндіңіз ба? Міне келді орыстардың әскері келместе, олар айтты, и так білмейді, қазір әуежай жұмыс тоқтатты, ана қуатсыздандыр деп еді вообще электрицияда. Олай айтты, болмайды ма әуеде кеңістікте самолеті бар, жақсы онда дейді да автобусқа қайтадан 2 автобусы бұлар қайтадан кетіп қалған. Менің айтқан сөзім мына, Рузиев ол айыптаудың куәсі, яғни ол прокурордың куәсі. Осы кісі сотта дәл осылай жауап берді, мынау мен қазір көшіріп алғаным, мынау тергеудегі жауап. Сотта дәл осы жауабын қуаттады. Жаңағы жаулап алу деген сөздерді мойындады, оны менің сөзім емес, ол жаңағы тергеушілерді жазғаны деп. Енді дәл осындай несі, мысалы аға диспетчер Лопатченко Игорь Михайлович деген азамат, ол да осы дәл осындай жауап берді. Ол да дәл осылай айтылды. Енді осы жағдайдың барлығын жақсы, енді куәгерлердің жауаптары, сотталушылардың жауаптары, оның барлығын ысырып қойғанда бұл қылмыстық істің бір ерекшелігі былай. Әуежайға тұтына неден шлагбаумнан кіріп келе жатқан уақыттан бастап шығып кеткенге дейін түгелдей видеонаблюдениеге түскен, түгелдей. Яғни адамына кім көрді, мына жерде журналист сол іске қатысқан.
Basman ayağına değil mi? Kalas'tın, Kliu Januan'ın, Baskalar'dın, Şilivay, Dalivay'tın, Karmen'tin hareketleri tükkendi videonu bilgiyle tur. Tek videonu bilgiyle karavatsa onlardan kırgeni, kaytır, jürgeni, şıkkanı bəri korundur. Tek anı kazı navigasyonun içinde de videonu bilgiyle gitsin kalan. Sonun içinde bir azamat, jana, olar, endi eşkim-eşkim jaulap alğan jok koy, eşkim-eşkimdi kolunun arasına kayırıp baylağan. Sonra içinde otkan dispetcherler videoga tüsürüp otırgan bilen. Bizde kaz sondayga aynalıp ketti koy, bir nerse bolsa tüsürüp otırat. Ana karında tüsürüp atır, mısalga meni. Sol siyakta tüsürüp otırat, anau da tüsürüp otırgan koy. Sonun, ol, ana içinde adamdardı ne dep aytkanı, öz iptin ne dep aytkanı, barlığı soğan tüsüp kalgan. Ol da ıskıratındar. Yani bu yerde, тек жаңағы видеонаблюдендердің барлығын дәлелдемелерді тек қарап, мына азаматтардың іс-әрекетінде 263-ші бабы жоқ екендігін дәлелдеуге болады. Сосын 272-нің екінші бабы жоқ екендігі. Өйткені бұлар сыртқа шыққанда онда да бар. Адамдар тонап жатыр, қара киімді, беттеріне маска киген жаңағы қызық адамдар барлық жерде де сол қара киімді, қалада да сондай магазин тонаған қара киімді спортивный телосложение азаматтар келіп қиғатып жатыр, тонап жатыр. Мына біздің қаластар жаңағы жүрген жоқ, ойбай қойын деп тоқтатып аналарды. Олар тоқтап жатқан жоқ жаңағы. Қолдарында дубинкілері бар, қолдарында шиттері бар жаңағындай. Соның барлығы көрініп тұр түгелдей кәдімгідей. Ол жерде ешқандай бөтен дәлелдеме керек емес. Осы қылмыстықтың ерекшелігі сонда. Мысалға мен қазір айтайын, сіздерді не үшін бүгін келіп отырмын. Мына қылмыстық істі мысалға міне қазір 90 оқиғасына қазір құдай қаласа 16 декабрьде 90 жылында әңгіме болады. Өзіміз мысалға біздер көрдік 90-ды, 90-ның сотталғандарын да көрдік. Жаңа комсомолдан шығарылған, қудаланған, сотталған бәрін көрдік қой. Біз сол замандарда болдық қой, бізде жас шығыпты сол кезде. Студент болды, армиядан келіп. Енді мына мен де қазір білемін да осы қаңтар оқиғасы бірнеше уақыттан кейін көп ұзамай азғантай уақыттан кейін қайтадан қаралады. Міне сол уақытта мен ана жаңа қылмыстық істегі ана дәлелдемелер қайтадан қаралады ғой. Сол кезде оған ешқандай керек емес жаңағындай бірдеме ойлап табу деп ана соны уже адал көзқараспен қараса, әділетті көзқараспен қараса болды, басқа оған ешқандай ештеңе керек жоқ. Енді соны біз мысалға жаңағы кімді Нұрпейісовті қорғаған адвокат Айдарханов деген азамат өте сауатты, өте сондай жас болса да өте сауатты адвокат. Ол дейтін жаңағында әрбір соның барлығынан жаңағы әдемілеп тұрып өзі кино жасап көрсетіп басынан аяғына дейін кәдімгі соттада көрсетіп берді. Сотта кәдімгі қинап көрсетіп берді. Міне мен қалас кірдім, міне қалас шықты деген сияқты. Қаласты жаңа бастап келатыр дейді, жоқ қалас анында бастап баратқан ішінде басқа адамды бастап баратқан жоқ, әркім кетіп баратыр ғой дейді. Мына қалас ортасында кетіп баратыр мысалға. Сосын бұл рацияны тартып алып дейді, ол рацияны тартып алған жоқ, бес жүз теңге алып бере салды рацияны. Сосын ол жерде адамдар айтады, біз кейін конечно қылмыстық жауапқа тартыламыз деп қорыққан, анау мына рацияны не үшін бердің дейді, тартып алып дейді мысалға. Мен үшін апардым ана жаққа дейді, мені қорқытып алып бар дейді. Міне сондай әңгімелер болады ғой. Осы жағдай, осы қылмыстық істі енді қазір біз апелляциялық жаңағы шағым келтіріп, өзімізше енді жаңағы онлайн, офлайн өткізейік жаңағыдай. Енді қазір жоғары соттың бүкіл соттардың несі бойынша, мысалға онлайн деп сотты тағайындау береді, бірақ та адам өзі ұсыныс жасаса қағаз жүзінде, или ауызша, мен офлайн қатысайын деп едім десе, оны қатыстырады. Мысалға мен 11 күні Құдай қаласа Астанаға ұшамын. 12 күні жоғарғы сотта қылмыстық ісім бар еді. Бұл іс емес, басқа іс. Сол жерде бас прокурордың протестімен іс қаралады. Соған мен кеше арыз жаздым. Мынаның ішінде сот кісілер бар, көремін десеңіздер көресіздер. Олар онлайн өткіземіз деген жоқ, просто сот болады деді. Онлайн кім қатысып, офлайн қатысып хабарлан деді. Сосын мен сот кімен ғана арыз жазып жібердім. Мен офлайн қатысамын дедім. Олар айтты, жақсы, сіз онда мен хабарламаңызда сосын жаңағы қызметтік куәлігіңізді жіберіңіз дейді. Мен жібердім. Сосын олар айтты, 9:30-да келіңіз, сіз офлайн қатысасыз деді. Яғни ешқандай офлайн, онлайн деген жоқ қазір. Өйткені қазір біздерде анандай не жоқ қой, ауру жоқ қой қазір. Сондықтан ешқандай ауру болмағаннан кейін әркім өзі біледі қалай қатысқысы келсе. Дәл сол сияқты қалалық сотта іс тағайындалды, төрағаның өзі қарады. Төраға қылмыстық істер жүргізу төрағасы өзі қарады.
Devlet tutar. Ya biz de bana ayıttık, yazdık. Biz buna göre yazdık. Biz offline katsamız dedi bizge. Sosun offline katsuğa bağırdık. Biz de eski taksitleri жауып қойды Kırgızbek. Online ötkizdi. Sol jörde oturup, yedin ama yok sırtta otta ötkizemiz online'de. Sol ötkizbek, bu oslarda osu, osu sopta bir kızık jağday ol, jurnalistler bilet. Bu jörde janara ne dedim bar. Osu online jörgizimler, nesi var jara. Jörgizetin adam deyiz onu. Sol adam alatta bərimizin dağısımız ayırt saydı otur sopta. Eşkimde söyleyemeysin oturasın dedi. Sos olsun, kere, misalga sen, bilmem ne gerekiyor, sen bir deme onamay kalsan, sen ayırt saysın. Сөйтіле мен қатысып отқан, мен қатыстым сотқа, мен онлайн өткен адам қорғауым бөлкі, қатысылатын бәрі де қатысты. Бірақ қатысқанда қалай жаңағы, мен қатысылатын едім, мен алыпта айыртты. Ана кімді айыртса да айдар қамалады. Кейінен емелес, елде қатыспадым дейді, біздерді лицензияның айыру мәселесін көтерді. За то, что онлайн қатыспадыңдар, офлайнға келдіңдер, жаңағы тәртіпсіздік жасадыңдар деген сияқты. Енді онлайн сот жақсы, онлайн сотта да бәрін тұстап қарайтын болса жақсы ғой, онда ештеңе болған жоқ. Жаңағы айтып отқандай, барлығы апелляционный коллегияда біздің айтқанымызды барлығын тыңдады, бір қызық сөздер айтады, төраға айтады. Я сізді естідік дейді, болды. Мы вас услышали дейді. Вот мы вас услышали. Ну, что біздің айтқанымыздың барлығы, жаңағы айтқан видеонаблюдение, барлығы көрініп тұрған мәселеге байланысты. Сот, халал соттан ұсыныс келтірдік, қайтадан сот тергеуін өткізуді. Онда ештеңе өткізген жоқ, сол күйінді күшінде қалдырып, одан да ауырлататын жағдайға дейін алып, прокурордың жаңағы қарсылығымен үкімнің ішіне жаңағы аэропортта әуежайға келтірілген шығындарды қосшы берді ішіне. Бірақ талап арыз қанағаттандырған жоқ, өйткені талап арыздар берген жоқ қой. Бірақ аналар енді қазір талап арыз беруге де құқысы бар мыналарды азаматтар. Енді жаңа айтып отырмын, кірді шықты, алаңның ішіне тон алған жаңағы самолеттердің 15 күн қонбай қалып олардың келтірілген шығын соның барлығын мыналар өндіруге құқығындай қылып ауырлатып жіберді. Енді біздер қазір міне кассациялық сотқа дайындалып жатырмыз. Енді құдай қаласа біз сол қаңтар айында береміз. Өйткені қазір жаңағы орысша жасалған қаулыны қазақшаға айналдырып беру керек, жаңағы Шегебай Тәрібаевқа, сосын кімге, әйгерімге. Соларды алғаннан кейін барлығымыз қайтадан түгелдей ақылдасып сол қаңтар айында осы кассациялық шағымды жазып, сосын кассациялық шағымға жаңағы офлайн жоғарғы сотқа барып, сол жерде тағы да көреміз әділеттілік сұрап. Енді менің ойымша жоғарғы сотта енді 6 судья қарайды ғой бұндай істерді. Менің ойымша енді жаңағы бірінші қарайтын үш судья келісетін шығар бізбен, өйткені өте үлкен жаңағындай дәлелдемелер көп біз жағынан. Сосын енді ана 6 судьяның қарауына берсе, менің ойымша олар да енді бұндай нәрсеге көз жұмып қарамайды. Біздердің енді бір сенгеніміз былай, ақтауды ешкім ақтамайтынын білеміз ғой бұл режимнің кезінде. Біз енді ойлай алғанбыз, хотя бы ана 269 прима дейтін бап бар. Ол бап бойынша былай. Енді өздеріңіз білесіздер, басып шабуыл жасап басып алу деген жоқ қой енді. Шабуыл жасаған жоқ, ешкім басып алған жоқ. А былай деген бар, жаңағы режимнің объектіге заңсыз кіру дейтін бар. Енді сол баппен соттаса, ол бап 5 жылға дейін. Ол баппен соттаса, ол бап амнистияға түседі. Мысалға, тіпті амнистияға түсіп, ана қарастарды 278-нің бірінші бабымен даже қалдырғанның өзінде де, мысалға заңсызды. Соның өзінде де анау 8 жыл болмас еді, 5 жыл болар еді. Отырғанымен аздап та болса, а менің қорғауымдағылар амнистияға түсіп шығып кетер еді бірден. Вот осыған біз енді осындай жаңағы қайда жаңағыдай енді ақталатын үкім ғой енді ақталатын. Бірақ сол ақталуды бізде мына қазір кассацияға сеніп отырған жоқпын, ақтамайтын деп отырмын. Бірақ та жаңағы 269 прима дейінге өтісіп, хотя бы мына азаматтардың жағдайын жеңілдетіп шығып кететін жағдайын ойлап отырмыз. Ал ақталу мәселесін мен қайталап айтайын. Менің бүгін ол жедел туған күмәнім жоқ. Өйткені жақын арада ол қайтадан қаралады осылардың барлығы. Өйткені бұл ана 790-ды өздеріңіз білесіздер ғой, қанша 10 жылдан кейін қаралады ол қайтадан. А мына жерде 10 жылға да жетпейді, 5-6 жылдан кейін қайтадан қаралады. Енді сол кезде менің ойымша біз сол ойымша емес, сол кезде толық ақтаймыз азаматтардың барлығын. Енді мен сіздерге осы шамам келгенше жеткіздім.
Енді бұл жерде бұл азаматтардың жаңа сотталуы бұл бәрі таңғалатын жағдай емес. Өздеріңіз білесіздер, қазіргі кезде менің қорғауымда жаңағы Қазиев Еркін деген азамат жаңағы 405-ші баппен, сосын жаңағы Қылышы Қайратта барлығы әлі отыр түрмеде. Мысалы соның мынау жалғасы, яғни бұларды мен қазір саяси тұтқындар деп есептеймін. Рахмет, Шәкір, уақытыңызды не бір сол неде аэропортта істеген бір әйелдің несі шықты ғой әңгімесі. Мен сол кезде сол күндері су жіберді бучиктарды. Сол кісінің дәлелдемелерін қабылдамады ма сотта? Қарастырмады ма? Ол әңгіме туған, бірақ ол әйелдікін біз мына апелляциялық кезінде туылған. То есть бір соттың кезі қаралатқанда болған жоқ ондай. Апелляцияның кезінде болған, біз оны апелляциялық сотқа ұсындық. Айтып отырмын жаңағыдай, олар сот тергеуін қайтадан жүргізген жоқ. Жүргізбегеннен кейін уже қайтадан сұрамайды ешкім. Енді алдыңғы кезде қарастырсаңыз, айтамыз ғой. Ана Динара Егеубаеваға интервью берген. Иә, иә. Оны көтердік қалалық. Бірақ ол үшін сот тергеуін бастау керек те қайтадан. А сот тергеуін олар бастаған жоқ. Тергеу кезінде және сот процестерінде қандай заңбұзушылықтар болды сол туралы айтыңыз. Енді заңбұзушылық деген жаңағы айтып отырғаным ғой, адамдарды біріншіден жаңағы бүкіл видеонаблюдениені көріп тұрған нәрселерді оларды бәрін қатерге алған жоқ. Ол да не жаңағы өздерін оларды сосын жаңағы куәлерді мен сізге қайталап айтайын, Шелебаев пен Дәлібаев пен жаңағы мен айтқан куәлі азаматтарды іс әрекеттері бір бірдейді. Оларды жаңа 272-сімен жіберді, 260-сымен олардың құтылғанына мен де қуанам. Құрсын енді ол ешкім сотталған, бірақ осы мысал есебінде айтып отыр. Бәрінің әрекеттері бірдей, яғни Шелебаев Дәлібаевті 272-сімен ғана қатарға салу керек еді. Құрсын жаңағы қатыстым деп тәртіпсіздікке. Ал егерде оларды да неғылып жаңағы қинап аналар қорқытып ұрып соғып деген сияқты мысалға енді әртүрлі өздеріңіз білесіз ғой, қинады азаптады оны бәрін білеміздер. Ең болмаса даже қорқытып моральный психологиялық қорқытып аналарға айгерімге қарсы жауап бергізіп соны сотта олар жоқпыз, айгерімге біз ондайды көрген жоқпыз, айгерімді танымаймыз деген айтқанда соның барлығын жаңағы ол қылмыстық процессуалдық нарушение болып саналады жаңағы адамдардың өздеріңіз білесіздер. Сосын жаңағы мына видеонаблюдениеде мысалға мынау әйгерім ба анау ма деген мынау қалас дегендерді мысалға танымайтын адамдар қаласты да әйгерімді де қайдан біледі? Ол жерде екі жаңағындай куәгер болу керек, орысша айтқанда понятой. Сонымен таныстыру керек, таныстыру дейді ғой жаңағы таныту. Ондай екі понятойда ештеңе жоқ, тергеушінің өзі шақырып алады да өзі жаңағы қамалып таяқ жеп отырған азаматқа айтады, мынау нұрпейісов қалас деген осы дейді. Е, қаласты танисың, танимын деп жатыр мысалға. Бұл жерде полицейлер болса айтуға болады ғой, ешкім жоқ ондай. Оның барлығын біз айттық ол жерде. Сосын мынау да былай, бірақ оның барлығын жаңағы айтып отырғандай процессуалдық жаңағы нарушениелерді айтып жатырмыз оларға. Бірақ ең негізгі мәселе жаңағы материалдық жағдайы, яғни дәлелдемелер жаңағы. Дәлелдемелердің өзін бағаламай тұрып отырсыңдар, бағаламай тұр. Тапсырыс болып тұр. Иә, тапсырыс. Сосын енді мына жерде бір ғана нәрсе бар, мен кешіресіз. Міне, сол айыптау үкімінде де, айыптау актісінде де мынандай сөз жазылады. Міне, билейді. 25 жыл 4-ші қаңтарда Алматы қаласында және Қазақстан басқа да бірқатар әлем қалаларында қоғамдық қауіпсіздікке, Қазақстан тұтастығына қауіп төндіретін жаппай тәртіпсіздік ошақтары пайда болды. Алматы қаласы халқының тығыз орналасуына байланысты криминалдық және экстремистік топтар ұйымдастырған жаппай тәртіпсіздіктің терроризмнің ошағы болды дейді. Ал енді қазір мен енді осы қаңтар оқиғасы бойынша где-то 30-дың үстінде азаматты қорғадым осы кезге дейін. Әлі де қорғаймыз ерте. Сонда қараңыз енді бірде бір криминалдық топ, қылмыстық топ қой енді, бірде бір криминалдық топ ұсталған жоқ. Баяғы төрт ағайынды дейікші, басқа дейік, жаңағы Айшуақ бірде бешірде ме, біреуі де сотталған жоқ. Жаңағы экстремистік топ деген, өздеріңіз білесіз, экстремистік топтар, ешқандай экстремистік топтар сотталған жоқ.
экстремистик топтар бар, президент экстремистик топтар. Біздің Қазақстан бойынша президент экстремистик топтар бар. Қазір тақырып тағы бір деп жүрмін, деген даже ең аз дрокен алып қойып, бұрында экстремистик топ болып танылды. Олардың бірде-бірі сотталған жоқ приговорда. Сонда мына жерге жазып отыр, криминалдық және экстремистик топтар ұйымдастырған. Енді осыны осы криминалдық және экстремистік топтар ұйымдастырған жаппай тәртіпсіздіктерге ұйымдастырған кім болды? Қалас Айгерім. Сонда Айгерім мен Қалас мына криминалдық экстремистік топ сияқты болып отыр. Басшы. Иә, енді мысалға бір ғана осы келгенде мен мына сөзді ойдан шығарып отқан жоқпын. Мына сөз дейтін мына айыптау актісіне жазылған сөз ғой, күнбеде жазылған сөз. Хотя осы жерлерінде жүндемейді ғой олар. Заң бойынша оларды соны дәлелдеу керек қой. Әрине, мысалы криминалдық топ деген дәлелденген криминалдық топ болу керек қой. Ұйымдасқан қылмыстық топ қой енді ОПГ дейді қазақша. Біздің Қазақстанда ОПГ-лер бар ғой баяғы. Баяғы енді ол азаматтар кешірсін, төрт ағайынды жаңағы айшуақтар, депутатский корпус, сосын жаңағы рыжий алмастың тобы деген сияқты болды ғой. Дәл сол сияқты айтып көр ғой, пәленшеев деген қылмыстық топ ұйымдастырды осы. Енді қазір қараңыз, енді мына азаматша мені кешірсін, мен де ертең ол жақтың азаматтарын қорғайын деп қатысайын деп отырмын. Мысалы Арман Жұмагердиевтің тобы дейді, қылмыстық топ танылды. Иә, танылды, қылмыстық топ деп танылды Арман Жұмагердиевті. Оларға тағылды 272 баптың бірінші бабы, екінші бабы тағылды. Бірақ та қазір міне әуежайға шабуыл жасалғандарға, акиматқа шабуыл жасағандарға қатысып отырмыз екеуміз. Акиматқа шабуыл жасады. Ол жерде мен азаматтардың ішінде бірде бір жаңағы Арман Жұмагердиевтің тобында оларды біреуінде айыптап отырған жоқ. Ал енді Арман Жұмагердиевтің тобына акиматқа шабуыл жасадым деп айыптап отырған жоқ. Әуежайға шабуыл жасадым деп айыптап отырған жоқ. Енді сонда қалай болады? Егер Арман, енді өздеріңіз білесіз ғой, мен Арман Жұмагердиевті қылмыскер деп айтып жатқан жоқпын. Егер Арман Жұмагердиевті қылмыстық тобы осы қаңтар оқиғасына қатысы бар деп өздері айтып отыр ғой енді. Қатысы бар болса, акиматқа шабуыл жасаған, неге әуежайға шабуыл жасағандар барлық жерде криминалдық топтар сол жаңағы кімнің Арман Жұмагердиев хотя бы соны қосып қойса мыналар жігіттердің ішіне айтуға болар еді криминалдық топтар ұйымдастырды деп. Ал оларға тағып отқан айып вообще басқа нәрселер. Олар жаңағы тұтқындады, біреулерді ұрды соқты, бірдеме шірдеме деп айыптар тағып отыр. Мен ол жерде бір баланы қорғап отырмын. Ол бала Шымкенттің баласы, Арман Жұмагердиевтің тобында, бірақ ол мойындап отырған жоқ. Сол бала ананың ішінде жаңағы Қазақстан конституцияның ішінде бір адамды ұрып аяғын сындырды деп айыптап отыр. Енді ол жерде оларға айыптап отырса екен, акиматқа шабуыл жасадың, сол төртігін келдіңдер де сендер дүниенің бәрін бүлдірдіңдер, осы жерде ұйымдастырдыңдар, сен Арман Жұмагердиев өтіріктен ана жерде жүрдің, әй қойын қойын деп ұнасам деген сен 500-ге жуық бандиттерің бүкіл қаланы талқан шығарды десе ал оларға ондай айып тағып отқан жоқ. Ал бірақ өздері мына бізде біздің жігіттерге таққанда айыпты, Қаласқа Айгерімге таққанда Шелебаев Дәрібаевқа олардың айыптауында айтады криминалдық және экстремистік топтар ұйымдастырған дейді. Нұрпейісов пен кімді жаңағы Айгерімді ұйымдастырушы болып тұр. Соны енді өздеріңіз білесіздер ғой, қазір адвокаты айтады, мына қазір адвокаты Айнар. Айнар. Бұл кісілер қазір бас прокуратураның азаматтық соттасып жатыр, ол жөнінде өзі айтып береді. Ал мен айтайын дегенім, осы айыптау актісіне жазылған сөздің өзі мысалы қарап отырғанда адамның шошитын нәрсе. Бұл